дипломатиялық мамилелердин түзүлүшүнүн 30 жылдыгында биз Кыргыз-Казак кызматташтыгынын өткөн жылдагы темп менен мындан ары да кеңейтүүгө жана күчөтүүгө, бири-бирибизди эл аралык аренада колдоого, заманбап чакырыктарга жана коркунучтарга каршы күрөшүүгө даярбыз. 30 жылдык мезгилде эки тараптуу мамилелердин позитивдүү дараметинин акырындык менен топтолушу учурда Кыргыз-Казак достук жана өнөктөштүк мамилелеринин негизин түзгөн бир катар маанилүү келишимдер жана макулдашуулар кабыл алынды. Биз мамилелерибизди стратегиялык өнөктөштүк деңгээлине чыгара алдык. Биздин элдерибиздин ортосундагы бекем достук жана бир туугандык байланыштар биздин көптөгөн акын жазуучуларыбыздын чыгармаларында баяндалган. Кыргызстандын жана Казакстандын көрүнүктүү эл жазуучусу Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун Кыргыз-Казак бир куштун эки канатындай эл деген жакшы сөзү бар. Казактын көрүнүктүү акыны жана жазуучусу Мухтар Шаханов да ушундайча айткан. Казактын жүрөгүн тыңшасаң Кыргыз деп согот, Кыргыздын жүрөгүн тыңшасаң Казак деп согот. Бу дүйнөдө Казакка Кыргыздан, Кыргызга Казактан жакын эл жок, эки эл ботонун эки көзүндөй эл деген. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, прежде всего хотел бы отметить, что между нашими странами нет политических противоречий. Это главное. Имеется четкое понимание того, что совместными усилиями Кыргызстан и Казахстан обеспечат дальнейшее наращивание комплекса двусторонних связей, а также конструктивного взаимодействия в рамках межрегиональных и международных структур в русле укрепления региональной стабильности и безопасности. Пожалуйста, вам слово, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич. Аса құрметті Садыр Нұрғожаұлы, ең алдымен бізді Қырғыз жерінде қонақжайлықпен қарсы алғаныңыз үшін шынайы ризашылығымды білдіремін. Мен сіздің Бишкекке шақыруыңызды қуана қабыл алдым. Қазақ-Қырғыз ынтымақтастығын жаңа деңгейге көтеру жөніндегі бастамаңызды толық қолдаймын. Бүгінгі сапар екі елдің арасындағы дипломатиялық қатынастың 30 жылдығы аясында өтіп жатыр. Мұның символдық мәні зор. Тәуелсіздік кезеңінде Қазақ-Қырғыз ынтымақтастығы барлық салада қарқынды дамып келе жатыр. Осы байланысымыз стратегиялық серіктестік және одақтастық рухында нығая түсуде. Бұған қос халыққа ортақ құндылықтардың арқасында қол жеткіздік. Біздің түпкі тарихымыз бір, тіліміз бен салт дәстүріміз ұқсас. Ғасырлар бойы тату көрші болып, Алатаудың қос қанатында өмір сүріп келеміз. Мұның бәрі Қазақ пен Қырғыздың достығына мызғымас арқау болары сөзсіз. Қырғызда ынтымақ елдікке жеткізеді, елдік ерлікке жеткізеді деген нақыл сөз бар. Ал Қазақ екі ер біріксе, бір асудан асады, екі ел біріксе, мың асудан асады дейді. Біз бабаларымыздың осы өсиетін берік ұстанамыз. Өзара ықпалдастықты одан әрі дамыта береміз. Бұл міндет екі елдің де мүддесіне сай келеді. Жаңа ғана біз екі елдің арасындағы ең өзекті мәселелер жөнінде пікір алмастық. Келіссөздер өте мазмұнды болды, мен ризамын. Уважаемый Садыр Нурғожаевич, хотел бы выразить удовлетворение результатами наших переговоров в узком формате. Я высоко ценю ваше искреннее стремление к углублению многогранного партнерства с Казахстаном и ваши конкретные усилия в этом направлении. Со своей стороны хотел бы подчеркнуть, что Казахстан твердо привержен стратегическому курсу на всемирное укрепление казахско-кыргызских отношений в духе дружбы, добрососедства и подлинного союзничества. Сегодня под вашим сильным руководством в Кыргызстане реализуются важные политические и социально-экономические реформы. Хотел бы отметить и поздравить с успешным проведением конституционных реформ, которые заложили прочный фундамент новой стратегии развития Кыргызстана.
Казахстан также проводит масштабные преобразования. Готовимся к всенародному референдуму по внесению изменений в основной закон. Около 33 изменений планируется внести в Конституцию. Пользуясь возможностью, мы хотели бы пожелать вам успешного претворения в жизнь всех инициатив, которые, уверен, будут способствовать дальнейшему укреплению государственности и единства нации, обеспечению устойчивого роста и высокого авторитета Кыргызстана на международной арене. Что касается Казахстана, то с нашей стороны в случае необходимости будет оказываться всемирная поддержка братскому Кыргызстану в достижении этих высоких целей. Еще раз хотел бы с положительной стороны отметить динамичное развитие межгосударственных отношений Казахстана и Кыргызстана. Между нами налажен активный, доверительный политический диалог на высшем уровне. Наши министры также часто встречаются друг с другом для решения насущных проблем, возникающих время от времени в повестке дня межгосударственного сотрудничества. Сегодня мы в закрытом формате обсудили наиболее актуальные вопросы, пришли к пониманию их быстрого решения и урегулирования. Думаю, что мы с вами, уважаемый Садыр Нурважаевич, будем внимательно контролировать реализацию наших договоренностей. И, конечно же, как вы правильно отметили, между нашими странами нет никаких политических и каких-либо других вопросов. Единственное, что правительства наших стран должны предметно, практически работать для достижения конкретных договоренностей во исполнение наших соглашений на самом высоком уровне. Благодарю вас за внимание. Спасибо, уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич. В этом году, как я уже отметил, мы празднуем 30-летие установления дипломатических отношений между Кыргызской республикой и Республикой Казахстан. В этот юбилейный год считаю важным обновить наш двусторонний договор о союзнических отношениях с учетом реалий сегодняшнего дня, который будет способствовать выходу наших двусторонних отношений на качественно новый уровень. В этой связи предлагаю дать поручение внешнеполитическим ведомствам двух стран, подготовить и вынести на подписание к очередному заседанию Высшего межгосударственного совета обновленный договор о союзнических отношениях между Кыргызстаном и Казахстаном.